Азық-түлік бағасын орынсыз көтеруге жол берілмеу керек. Алыпсатарлыққа тосқауыл қойып, әкімдер бұл мәселені жіті қадағалауында ұстауы тиіс. Бүгін үкіметтің кеңейтілген отырысында елбасы бұл мәселеге тағы бір мәрте тоқталып, жіті назар аударды. Президент азық-түлік өнімдерінің 80%-мен өз-өзімізді қамтамасыз ету керектігін айта келе, бағаны негізсіз өсіруге себеп жоқ деді. Бірақ бағаны төмендетеміз деп бизнеске ауыртпалық салмауды ескертті. Ал қазіргі әлемдік дағдарысты дүрлікпей жаңашылдыққа бастайтын кезең деп қабылдауға жеттігін айтты. Бұл ретте мемлекет басшысы халыққа түсіндіру жұмыстары көңіл көншітпейтін тілге тиек ете келе, шедеуніктерге қалыптасқан жағдайды елге қарапайым тілмен жеткізуді тапсырды. Қол қусырмай, аянбай еңбек етуді жүктеді. Бізде жақсы кездерде халықтың жағдайы жақсы болды. Қазірге Құдайға шүкір жаман емес. Алып баратқан іштеме жоқ. Ел аман, жұрт тыныш, өз шаруаларын жасап жатыр. Дастарханда тамағы бар, басында үйі бар, астында машинесі бар. Әр қазақтың өмірінде бұндай жағдай болған жоқ. Түсіндіре білуіміз керек елге. Барлық елдің өтіп жатқан мәселесі, бізде содан өтеміз. Қазір жұмысты күндіз түні бұрынғыдан екесі көбірек істеу керек. Жылдың аяғы мінекей бітіп келе жатыр. Барлық жерде қарау керек. Халыққа жылу беру мәселесін қарау керек. Жылды дұрыстап аяқтау керек, әр облыста, ауданда, әр министрлікте барлығын жинап теріліп қараңдар. Мынандай жағдайда экономиканы төмендетпей жоғарғы дәрежеде ұстау бәріміз үшін абырой.